Ана мен бала ұлттық ғылыми орталығының экстракорпоралдық ұрықтандыру бөлімшесінде ашық есік күндер басталды. Шара шеңберінде балаға зәру отбасыларға тегін дәрігерлік кеңес беріліп жатыр. Елімізде бедеулік пен белсіздікке шалдыққандар бүгінде арнайы тіркеуде тұрады. Ал табиғатынан сәби сүйе алмайтын аналарға медицина сүйеу. Қазір жасанды ұрықтандыру ғылымы дамып, еліміздегі екі бірдей мемлекеттік орталық арнайы зерттеу жұмыстарымен айналысып жатыр. Екі күнге созылатын ашық есік күні аясында ана мен бала ұлттық ғылыми орталығының мамандары кеңестерімен бөліседі. Бұл жыл сайын осы уақытта өткізілетін дәстүрлі шара. Ашық есік күндері мемлекеттік орталықтың дәрігерлерінен тегін кеңес алып кетеді келгендер. Ертеңге дейін әлі де мүмкіндік бар. Мұнда біз тек дәрігерлік кеңес беріп қана қоймай, емделу тәсілдері мен ем-дәрілеріне дейін қағазға жазып жібереміз. Таңертеңнен бері Қарағанды, Батыс, Солтүстік Қазақстан облысынан келген ерлі-зайыптылар тексеруден өтті.